Армысыздар, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат студияда Альбина Әшім және сурда аудармашы Шырын Жанғабыл. Астана кәсіпқой спорт клубының экс-директоры қамауға алынды. Аманбек Құлшықов 2 миллиард теңгеден астам қаржыны жымқырды деп айыпталып отыр. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің тергеу мәліметіне сәйкес, Құлшықовқа ақшаны ұрлау үшін сыбайластар көмектескен. Яғни клубының құрамына кіретін Астана Мотор Спортс және Астана Про Тим командаларының басшылары Артур Ардавичус пен Ләззат Шамшиева да спортты дамыту үшін бөлінген 2 миллиард теңгені жымқырған. Айта кетерлігі, бұл қаржы Самұрық қазына компаниясынан демеушілік мақсатта 2016-2018 жылдары бөлінген. Ол ақшаны сыбайластар Дакар сияқты көлік жарысы мен түрлі велосайыстарға, құрал саймандарға қажет деген желеумен сұрап алған. Самұрық қазынадан бөлінген қаржыны үш сыбайлас жеке пайдаларына жаратқаны анықталды. Қазір Аманбек Құлшықов пен Ләззат Шамшиева екі айға қамауға алынған. Ал Астана Мотор Спортс командасының директоры Артур Ардавичуске халықаралық іздеу жарияланған. Оны Интерпол да іздестіріп жатыр. Сондай ақ ауыл шаруашылығы министрлігіне қарасты аграрлық несие корпорациясы басқармасының бұрынғы басшысы да қамауға алынды. Тергеу мәліметтеріне сәйкес Нұрмұхан Сарыбаев мемлекеттік бағдарламаларды іске асыру үшін бөлінген бюджеттің миллиардтарын депозитке салып пайда тапқан. Яғни сыбайластардың көмегімен 53 миллиард теңгені банкке салып, 53 миллион теңге көлеміндегі сыйақыны қалтаға басқан деген күдік бар. Ал осы кезде мемлекеттік бағдарламалар қаржының жоқтығынан дер кезінде іске аспай қалған. Қазір Сарыбаев уақытша тергеу абақтысында. Ал енді коронавирусқа қатысты жаңалықтармен бөлісейін. Осы дерттен сақтану үшін мектеп пен балабақшадағы мерекелік шаралар қысқартылды. Бұл елордаға қатысты талап. Қалалық білім беру басқармасы мұның себебін де түсіндірді. Дәл қазір жедел жұқпалы респираторлық вирусты инфекцияның өршіп тұрған кез. Сондықтан 8 наурыз халықаралық әйелдер мерекесін өткізуге жоспарланған кейбір салтанатты жиындар болмайды. Алайда бұл балғындар мейрамды тойламайды деген сөз емес. Жоспар бойынша өтеді. Бірақ 60-тан 200-ге дейін адам жиналатын шаралар тоқтайды. Көп балалы аналарға, аз қамтылған жанұяның аналарына, соларға ұйымдастырылатын ең азы 80, ең жоғарғысы 250-ге дейінгі, 300 ата-анаға дейінгі концерттер жоспарланған. Білім басқармасы ата-анадан кем жауап бермейді. Сондықтан білім алушылардың денсаулығын қамтамасыз ету және өміріне жауап беретіндіктен біз жаңағы 8 наурыздағы ауқымды шараларға ғана шектеу қою туралы ұсыныс бердік. Сондай-ақ кейбір балабақшалар мен мектептерде балалар маска киіп келсін деген талап та қойылып жатыр. Ал бұл сәтте алып сатарлар өз пайдасын ойлап отыр. Дәріханадан таппай жүрген бетперденің сан түрі ғаламторда самсап тұр. Бірақ бағасы сіз ойлағандай арзан емес. 60 теңгеден басталып 1500 теңгеге дейін барады. Бір ғана жарнама сайтының өзінде 50-ге жуық хабарландыру табуға болады. Интернет саудасы әсіресе Нұр-Сұлтан, Петропавл, Ақтөбе, Алматы қалаларында қызған. Кейбірі маска бизнесін көтерме сауда көзіне айналдырған. Біздің редакция солардың бірнешеуіне хабарласып көрген еді. Құжатсыз жұмыс істегендерін ашық айтты. Маска сатасыз ба? 1 миллион 116 бар, еще 1 миллион 118-ден бар. А неге қымбат обычный аптекада 20 теңге, 30 теңге? Ну, сейчас продажа такая. Сіздер заң бойынша жұмыс істеп жатырсыздар ма негізі? Ну, вам как, с документами надо, да? Да. Нет, у нас без документов. Маскаға сұраныстың артуына орай Павлодарда медициналық бұйымдарды шығаратын зауыт өндіріс қарқынын 3 есеге ұлғайтты. Қазір мамандар автоматты станок желісінен бөлек бетперделерді тігін машиналармен де тігіп жатыр. Аймақтағы медициналық мекемелер күн сайын осы жерден 1000 данасын алады. Ал күніне 5000 маскаға дейін дайындалады. Материал жеткілікті. Ресейдің Нижнекамск қаласымен шикізат алуға келісім шарт жасалды. Қоймада 3 миллион маска тігетін мата бар. Сондықтан қосымша жұмыс орындарын ашу көзделген. Осы масканы кешеден бері қолымен тігуді бастадық. Станоксыз. Кеше мен 500 маска тіктім. Бүгін ойлаймын 1000 маска тігемін деп. Өйткені ол халыққа керек. Материалдарды біз неден Ресейден аламыз. Коронавирус басталғандан кейін Қытайлардан алмаймыз. Неге десеңіз, бізде запастарымыз бар 3 миллионға. Бізге тағы тігіншілер керек болып тұр. Бұның бәрін қазір қолмен тігеміз.
Ал Ақтөбеде коронавируске байланысты 3 адам оқшау жатқызылып бақылауда болған еді. Олардан қауіпті індет анықталған жоқ. Жыл басынан бері өңірге Қытайдан 700-ге жуық адам келген. Оның 9-ы вирустық инфекцияларға байланысты ауруханаға жатқызылып ем қабылдады. Өңірде аурудың алдын алу үшін аймақтық ведомствоаралық штаб құрылды. Талап бойынша коронавирус кең таралған елдерден келгендер бақылауға алынып 24 күн бойы қаралады. Бүгінде 573 медицина қызметкері коронавирусты анықтау, диагностикалау және емдеу бағытында біліктілігін арттырды. 38 миллион теңгеге қосымша қорғаныс костюмдері, қажетті дәрі-дәрмек, медициналық маскалар мен қолғаптар сатып алынған. Дәріханаларға 20 мың бетперде таратылды. Инфекциялық ауруханада 394 орын бар. Қазіргі таңда 3 адам ол Қытай Халық Республикасының азаматтары медициналық бақылауда болып жатыр. Олардың бақылауы осы 3-ші және 4-ші Наурыз күні бітеді. Олардың жағдайлары тұрақты, аурулары тіркелген жоқ. Бразилия ғалымдары болса, коронавирустың гендік құрылымын анықтады. Елде қауіпті вирус алғаш рет тіркелген соң мамандар зерттеу жүргізіп, оның ДНК-сын тапқан. Ол алдағы уақытта инфекцияға қарсы вакцинаны жасауға көмектеспек. Ал вирус ошағына айналған Қытай болса, бірнеше клиникалық зерттеу орталықтарын ашуды жоспарлап отыр. Соңғы ақпарат бойынша, бұл елде 31 науқас көз жұмып, эпидемияның ендігі басылған. Дегенмен, әлемдегі жағдай мәз емес. Қазір жұқпалы дерт 60-тан астам елде анықталып отыр. Латвия, Сенегал, Марокко, Исландияда алғашқы жағдайлар тіркелсе, ақшта қаза тапқандар саны 6 адамға, Иранда 66-ға жетті. Дүние жүзі бойынша жұқпалы дерттен 3116 адам көз жұмып, оған шалдыққандар саны 90 мыңнан асып кетті. In the last 24 hours, Қытайда вирусқа шалдыққандар қатары азайып келеді, бірақ әлемдегі жағдай мәз емес. Соңғы мәліметке сәйкес, вирус жұқтырғандар саны Қытайға қарағанда 9 есе көп. Оңтүстік Корея, Италия, Иран, Жапониядағы жағдай бізді қатты алаңдатып отыр. Жаһанды алаңдатқан Сириядағы жағдайға ауыссақ, Идлиб провинциясындағы шабуылдардан түріктің тағы бір сарбазының мерт болды. Аймақтағы қақтығыстар басылар емес. Башар Асад бастаған армия Саракип қаласын басып алған соң, оған Ресейдің әскери күштері енгізіле бастады. Дегенмен Анкараның қолдауымен содырлар қаланы қайта өз бақылауына алуға ниетті. Осылайша Саракип екі тараптың да қарамағына бір айда екі рет өтіп отыр. Идлибтегі жағдайдың шиеленісіне байланысты Түркия президенті Реджеп Тайып Ердоған осы аптада ресейлік әріптесі Владимир Путинмен келіссөз жүргізеді. Мәскеуде өтетін сол кездесу барысында тараптар Сириядағы шабуылдарды доғару жөнінде келісім жасаспақ. Еуразиялық экономикалық одаққа мүшелдердің тауарларына ортақ мөр басылады. Себебі қазір Қазақстанда жасалған деген жазумен заңсыз тауар импорттап жатқандардың саны екі есе өскен. Шағын және орта бизнестің экспорт пен өндірістегі үлесі әлі де мардымсыз. Керісінше алып сатарлардың саудасы қызып тұр. Дәрі-дәрмек, алкоголь, сүт өнімдерін шығаратын кәсіпорындар шығынға батуда. Соңғы екі жылда елімізде алкоголь өндірісі 17%-ке қысқарған. Оның үстіне тауар одаққа мүшелдердің әрқайсына өткен сайын қайта тіркеледі. Яғни бизнес өкілдері 4 мемлекеттің нарығына кіру үшін 4 рет алым төлейді. Бұл бағаның қымбаттауына әкеп соғады. На рынке была только безопасная продукция. Ең алдымен нарықта қауіпсіз тауар болу керек. Себебі көп жағдайда мерзімі өтіп кеткен денсаулыққа қауіпті өнімдер өзге жапсырмамен сатылып кетіп жатыр. Оны қадағалап жатқан ешкім жоқ. Бұл мәселені бір жыл көлемінде ұзақ талқыладық. Осындай шешімге келдік. Мөр барлық елге ортақ, яғни бірдей болады. Қазақстанның тау-кен саласының жаңа мүмкіндіктері Лондонда талқыланды. Осыдан екі жыл бұрын күшіне енген жаңа жер қойнауын пайдалану кодексіне сәйкес, жер қойнауын пайдаланушы компания үкіметке өз өтінішін беріп, қабылданған шешімге сәйкес кез келген жерде барлау жұмыстарын жүргізуге мүмкіндік алады, дейді мамандар. Бұл тәжірибе Аустралияда кеңінен қолданылуда. Бұдан бөлек лицензия алу уақыты бірнеше айдан 10 күнге дейін қысқарған. Бұл өзгерістер отандық тау-кен саласының дамуына жаңа серпін беруі тиіс. Сондай-ақ юниорлық компаниялардың дамуы басты назарда. Себебі бұл бастама ірі компанияларға кішігірім кәсіпорындардың қызметіне жүгініп, өз ресурстарын үнемдеуге мүмкіндік береді.
Бүгінгі таңда барлау жұмыстарын жүргізу үшін 600-ге жуық лицензия берілді. Бұл тек бастамасы ғана. Өйткені елімізде барлау жұмыстарын жүргізуге ниетті шетелдік компанияларда баршылық. Сол компанияларға біз ұсынып отырған шарттарды түсіндіру үшін осы іс-шараның маңызы зор. Бүгінгі таңда Қазақстанда 460 мың шаршы шақырым жер барлау жұмыстарына бөлінген. Бұл алдағы уақытта осы жұмыстарға бөлінетін жердің тек 20% ғана. Осы бағытта жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Ал енді мәдениет жаңалықтары, Абай журналына мемлекеттік деңгейде қолдау көрсетіледі. Кезінде Мұхтар Әуезов пен Жүсіпбек Аймауытов негізін қалаған басылымға мән беру қажеттігін президент Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі тапсырған еді. Бұл бастама ақын шығармашылығын қалың жұртқа кеңінен насихаттап, Абай әлеміндегі тың дүниелерді паш етуге серпін беруі тиіс. Абай журналы 1918 жылдың 4-ші ақпанынан бастап жарық көрген. Журналды шығару үшін Қазақтың сол замандағы қалталы азаматы Қаражан Үкібаев қолдау көрсеткен. Басылым Абай мұрасын насихаттап, ойшылдың атын тарихта мәңгі қалдыру мақсатын ұстанды. Қанында жаңағы Абай тануға деген алғашқы қадамдары болса, Абай журналында басталған іргетасы қаланған десек те қателеспейміз. Бұл жерде ең бірінші ұстаған бағыттары Абай тану. Одан кейін халқымыздың тарихы, үшінші халқымыздың тағдыры. Абай журналында сол жылдары ала зиялыларының мақалалары басылып тұрған. Қазақ халқының қамын ойлап, болашағын болжайтын талай құнды дүние жарыланды. Алайда кеңес саясатына кереғар мазмұн үшін 12-ші санынан кейін 1918 жылы қарашада жабылып қалды. Арада 73 жыл салып, Абайдың 150 жылдығы қарсаңында қайта жаңғырды. Содан бері тоқтаусыз шығып келе жатқанмен соңғы уақытта қаржылай қиындықтарға тап болды. Жабылудың аз ақ алдында тұрған басылымға қала әкімшілігі әупірімдеп қолдау көрсетіп келеді. Азына олақ болса да, полиграфиялық шығынын ақтаса да, ақтауға ғана жетет берген қаржысы былай қарасаң, шындығын айтқан кезде. Қызметкерлердің бәрі жала қалмады. Айлап, жылдап жала қалмады. Енді жала қалмаған қызметкер жұмысты ынталанып істей ме? Біраз қиындық түйгенін мен басымызға түскенін жасырмаймын, айтамын оны. Абай және 21-ші ғасырда Қазақстан мақаласында мемлекет басшысы ақын атындағы журналға қолдау көрсету керектігін айтып тапсырма берді. Президенттің пәрмені басылымның мәнін де мазмұнын да жақсарта түсуге түрткі болмақ. Абайдың 175 жылдығы қарсаңында Абай журналы басылымына үлкен мән беріп, мағына беріліп жатқан кезде журналымыздың деңгейі өсіп, оның мазмұны да, оны оқитын оқырмандары да бір деңгейге көтерілет деп сенемін. Қазір журналдың жылдық бюджеті 2 миллион теңге ғана. Бұл қаржы 4 адамнан тұратын шағын ұжымның жалақысын айтпағанда таралымға да әрең жетіп отыр. Енді мәдени әдеби құндылығы жоғары басылымға қайта жан бітіп, Абай шығармашылығын терең насихаттай түсу үшін кең тыныс алатын кезең туды. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Семей. Шымкент ТМД елдерінің мәдени астанасы мәртебесіне ие болуына орай әз Наурыз мерекесін ерекше тойламақ. Салтанатты шараны 16 мыңнан астам адам тамашалай алады. Ел аумағындағы 37 өнер ұжымы Шымкентке гастрольдік сапармен келіп, көпшілікке өнер көрсетеді. Жалпы мәдени астана мәртебесіне орай өткізілетін шаралардың 70% демеушілер есебінен қаржыландырылмақ. Қазір шаһарда осы мерекеге жан-жақты дайындық басталып кетті. Бұл цитаделде Шымкент қаласының тарихын, өткенін дәлелдейтін, 2002 жылдығын дәлелдейтін көне қазбалар табылып жатыр. Осында ашық аспан астындағы музейде жан жақтан келген туристерді бірден бір қызықтыратын орын болады деп сенеміз. Елордада өткен әлем чемпионатында біздің грек-рим күресі шеберлері олимпиадаға 2 жолдама ұтып алған еді. Қазір білекті балуандар жаттығуды күшейтіп, Токиоға дайындықты ширата түсті. 8 наурызға дейін ұлттық құрама спортшылары Грузия жерінде оқу жаттығу өткізеді. Одан кейін лицензиялық жарыстарда тағы 3 жолдамаға қол жеткізіп, толық құрамда олимпиадаға баруды көздейді. Нұрсұлтан қаласында өткен жарыста 60 келі салмақтағы Мейрамбек Айнақұлов пен 77 келіде күрескен Асхат Дүлмұхамет жүлделі орындарға ие болған. Құраманың көшбасшылары да осы балуандар. Алайда бұл олардың Токио ойындарына қатысуына кепілдік бермейді. Бабы келіп тұрса да бапкерлер басқа спортшыларды таңдай алады. Сол себепті грек-рим күресінің шеберлеріне босаңсуға әсте болмайды. Олимпиада ойындарында кішкене тонуста барамыз да, босамай барамыз. Ешқайсы бір грамм босауға болмайды. Күнде жаттығу, күнде қарасын қарсыластар өсіп баратыр. Сонымен жарысып, өзіміздің шеберлігімізді
физикалық жағымызды жақсы сау отырамыз деп ойлаймын. Менде әзірге осы, ал 20.00-дегі ақпаратты әріптесім Ләйлә Дулатқызы тізгіндейді. Аман сау болыңыздар.